Темір тордағы сойқаннан сойылып кете жаздаған 3 қызметкер әрең аман қалды. ЖД 158-де 7 мекемесіндегі 32 жастағы қылмыскер оларды өлтіруге оқталған. Бейресми ақпар бойынша басты себеп ол өзін өкпелілер тобынан еркектер тобына кіргізбегеніне күйінген. Содан қайнаған өшін қарауылдардан алмақ болыпты. Салдарынан 3 адам ауыр жарақатпен ауруханаға түсті. Олардың қатарында бөлімше бастығы мен жедел уәкіл бар екені айтылуда. Ал шек құрылысы бірнеше жерінен тілініп кеткен 22 жастағы күзетшінің жағдайы ауыр. Үшінші науқасымыздың жағдайы өте ауыр. Оң жақ көкіректен ұрылған, өкпесіне зақым келген. Қазіргі таңда ауыр, бірақ бір қалыпты. Оқиға түрменің аяқ-доп алаңында болған. Жазасын өтеушілерге жауаптылар қылмыскер қолына өткір затты қайдан және қалай алғанына қатысты жауап бере алмады. Айтуға болатын ақпарат деп ойран салғанды оқшауланған қапас бөлмеге қамап қойғандарын ғана айтты. Ол жөнінде біз еш нәрсе айта алмаймыз. Қалай болды, қалай ол бәрі тексеру кезінде анықталады барлығы. Қазір қызметтік тексеріс жүргізілгендіктен біз ондай ақпарат айта алмаймыз. Тәртіптік изоляторға оқшаулау орнына қамалды. Түрмедегі ахуал қазір бір қалыпты, барлығы күн тәртібіне сәйкес жүргізілді, іс-шаралардың барлығы. Қазір қанды оқиға бойынша түрмеде тексеріс басталған. Ал желіде жүрген ақпар бойынша 3 адамды арғы дүниеге аттандырмақ болған азамат 14 жылға сотталған. Түрмеде тек 4 жылын ғана өтепті. Ол Алматыда адам тонау мен өзге де бұзақылық баптарымен абақтыға айдалған екен. Айта кетейік, бүгінде Тараздағы ЖД 158-де 7 мекемесінде аса ауыр қылмыс жасаған 864 адам жазасын өтеп жүр. Данияр Әлімқұл, Айбат, жаңалықтар қызметі.